Бүгін мен автобусқа кірсем, автобуста адамдар аз екен. Әдетте адамдар көп, бірақ бүгін адамдар аз. Сосын мен оңай карточкамды алдым, оңай терминалына бастым. Қазір терезенің алдына отырып, далаға қарап отырмын. Не көрінеді? Көліктер, жүк көліктер, мынау көпір, жаңа соғылған үйлер. Міне, мынау үйлерді жаңадан соққан. Өте әдемі, маған ұнайды. Мен автобуспен Райымбек көшесінде келе жатырмын. Мен қайда бара жатырмын? Жолдың арғы бетінде жасыл ағаштар өсіп тұр. Ағаштар өте әдемі. Бар, бар. Жүргізуші шығатын бар ма деп сұрады. Бір аға, иә, бар, бар деп жауап берді. Біз де шығуға дайындаламыз. Автобуспен жүрген сіздерге ұнайды ма? Маған өте ұнайды, бірақ уақыт көп кетеді.